12 жасқа толған балаларға арналған. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек мемлекеттік бағдарламасының ең басты міндеттері мынадай. Жалпы жұмыссыздарға және өзін-өзі еңбекпен қамтыған азаматтарға мемлекет тарапынан әлеуметтік қолдау көрсету. Межелі мақсат Арқалық қаласында да сәтті іске асып келеді. Мемлекет ұсынған мол мүмкіндікті оңтайлы пайдалана білгендердің қатары қалың болмақта. Бағдарламаның мақсаты мен міндеттеріне қол жеткізу жолындағы жұмыс үш бағытта жүргізіледі. Біріншісі, азаматтарды техникалық біліммен және қысқа мерзімді кәсіптік оқытумен қамтамасыз ету. Екіншісі, жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Ал үшіншісі, халықты жұмыспен қамтуға жәрдемдесу және еңбек ресурстарының ұтқырлығы арқылы еңбек нарығын дамыту. 2019 жылғы Арқалық қаласы бойынша нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы іске асыру үшін 1426 адам жоспарланған болатын. Осы жоспарға сәйкес белсенді іс-шаралармен 1532 адам қамтылды. Бұл нәтиже 107% құрайды. Жұмыспен қамтылғандардың ішінде 17 адам мүмкіндігі шектеулі жандар болып табылады. Былтыр колледж бітіріп, еңбек бағдарламасының үшінші бағыты бойынша қалалық орталық ауруханаға жастар тәжірибесі бойынша жұмысқа орналасқан жастардың бірі Іңкәр Іскендір. Ол бала кездегі арманының орындалғанына, қалаған мамандығына қол жеткізгеніне қуанышты екенін айтады. Ақ халат киіп, абзал қызмет атқаруыма жұмыспен қамту орталығының заңды өкілдері көмектесті дейді. Қазіргі таңда Арқалықта мейірбике болып істейтін бойжеткен. Мен осы Арқалық қаласына келіп, өзімнің сүйікті мамандығым бойынша Арқалық медицина колледжіне оқуға түстім 2015 жылы. Соны 3 жыл білім алып, 2018 жылы тамамдадым. Сосын жұмыс бойынша жұмыс пен қамту орталығына жұмыс бойынша бардым. Ол кісілер маған осы Арқалық өңірлік ауруханасында жастар тәжірибесі бойынша жұмыс істеуге ұсыныс жасады. Сосын мен осы Арқалық өңірлік ауруханасына жұмысқа келдім. Яғни кабинет трансфузиология кабинетіне жұмыс істеуге келдім. Яғни қан құятын жерге. Сол жерде 6 ай практикадан өттім. Осылай жұмыс істеуге мені олар алып қалды. Жастар жылы ғой биыл. Соған байланысты осы жаңа халыққа қызмет көрсететін орталықтарына көп-көп рахмет айтамын. Және де биылғы жастар жылы болғандықтан осы жас мамандарды осылай жұмысқа шақыра берсін. Жұмыспен қамту орталығы яғни осы жас мамандарына біраз көмегін тиіп жатыр, өйткені жас мамандар яғни жұмыс істеу қажет болғандықтан олар бірінші деңгейден бастаған дұрыс деп ойлаймын. Яғни осындай жастар практикасынан, өйткені олар өз-өздерін көрсете алады қалай жұмыс істейтіндігін, сол арқылы өзінің дәрежесін көтере алады деп ойлаймын. Жастар практикасы білім беру ұйымдары түлектерінің меңгерген кәсібі бойынша бастапқы жұмыс тәжірибесін алуы мақсатында жоғары оқу орындары және колледж түлектері үшін жүзеге асырылады. Бағдарламаның бұл бағытын оқу аяқтағанына 3 жыл болмаған, 29 жасқа толмаған түлектер игілігіне пайдалана алады. Жастарға арналған жобаның мерзімі 6 айдан аспайды. 2019 жылдың жоспары бойынша әлеуметтік жұмыс орындарына 89 адам қарастырылған, ал қазіргі таңда бізде әлеуметтік жұмыс орындарында 148 жұмыссыз адам жұмысқа тартылды. Алғашқы жұмыс тәжірибесін алу үшін осы бағдарлама бойынша жастар тәжірибесінен өту қарастырылған. Қазіргі таңда қаланың мемлекеттік мекемелерінде жастар тәжірибесін 106 жас маман өтуде. Сондай-ақ, Арқалық қаласы бойынша қоғамдық жұмыстарға 301 жұмыссыз жұмысқа тартылды. Ал тұрақты жұмысқа жұмыспен қамту орталығы арқылы 561 адамға тұрақты жұмыс орындары табылды. Оңтүстіктен көш келеді, солтүстікке қош келеді. Тап осы тіркестің аясында астықты аймаққа еліміздің өзге өңірлерінің тұрғындары көптеп көшіп келіп жатқаны көпшілікке аян. Арқалық қаласы да олар үшін өте қолайлы аумақ дегенді айтады мамандар. Аяулы Нәлібаева Арқалыққа биыл наурыз айында Түркістан облысы Төле би ауданы Леңгір қаласынан көшіп келген. Ол үкімет ұсынған бір емес, бірнеше игілікті жобаның қатысушысы. Жұмыспен қамтуға келіп, бастау бизнестің жолдарын жаңағы қарастырып, оқуға тапсырдым документтерімді. Кейіннен бізді 25 күн оқытты, мен оқыдық сонда, қорғадым, бизнес пландарымды жазып, жеңіп алдым сол грантымды. Грант біздің қолымызға осы тамыз айында қолымызға тиді. Бойжеткен бұған дейінде сұлулық салонында жұмыс істеген, алайда өзге кәсіпкердің қарамағында. Арқалыққа көшіп келген соң өз алдына жеке бизнес бастауды жөн көрген. Бастау бизнес жобасы бойынша курс оқып, 505 мың теңге көлемінде грант ұтып алған. Еңбек ресурсының ұтқырлығын арттыру мақсатында
Аркалык қаласына қазіргі таңда 14 отбасы, яғни 33 адам қоныс аударды. Қоныс аударғанның ішінде 3 отбасы 7 адам Алматы облысынан, 3 отбасы 4 адам Қызылорда облысынан, 4 отбасы 8 адам Шымкент қаласынан, 3 отбасы 14 адам Түркістан облысынан келді. Қоныс аударғанның 33 адамнан ішінде 15 адам тұрақты жұмысқа орналастырылды. Шағын шахар орталығында орналасқан Достар дәмханасы. Қазіргі күні Кенжегүл Өткелбаеваның жұмыс орны. Ол бұл нысанда аспаз болып істейді. Айтуынша жұмысы өзіне ұнайды. Ұйымшыл ұжымда еңбек етудің өзі бір ғанибет дейді. Әлеуметтік жұмыс орнына орналасқанына қуанышты. Бағдарламаға айтар алғысы шексіз. Жұмыспен қамту орталығына келдім. Жұмыспен қамту орталығында мамандары бірнеше жұмыс түрлерін маған ұсынды. Содан мен Достар мейрамханасына аспаз ретінде не әлеуметтік жұмыс орын таңдап, наурыз айынан бастап жұмысқа келдім. Шілде айында Достар мейрамханасының басшысы Гүлнар мені жұмысымды жақсы жағынан бағалап, мені тұрақты жұмысқа қабылдады. Ал Нұрлан Байжігітов Арқалық қаласындағы жеке кәсіпкерлердің бірі. Еңбек мемлекеттік бағдарламасының игілігін ол да сезініп отырғанын айтады. Сөзіне сүйене сөйлесек, осы бағдарламаның арқасында шағын кәсібін кеңейтуге үлкен мүмкіндік алған. Имея статус многодетной семьи. Мен көпбалалы отбасылар қатарына кіремін. 8 балам бар. Осындай топтағы азаматтарға үкімет тарапынан көңіл бөлініп жатқанына өте қуаныштымын. Кәсібімді кеңейту мақсатында еңбек бағдарламасы арқылы 5 жылға 3 миллион теңге несие алдым. Үлкен қолдау болды. Мемлекетке жұмыспен қамту орталығының мамандарына рахмет. Обратился от фонд финансовой поддержки. Бағдарламаның екінші бағыты бойынша жаппай кәсіпкерлікті дамыту үшін биылғы жылы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры бойынша 32 адамға 115 миллион теңге, ал агрокредиттік корпорация акционерлік қоғамы бойынша бір адамға 2,5 миллион теңге несие берілді. Бағдарламаны іске асыру барысында 2019 жылдың 31 қаңтарына Арқалық қаласы бойынша жаңа бизнес идеяларды жүзге асыру үшін 4 қатысушы 100 айлық көрсеткіш көлемінде, 45 қатысушы 200 айлық көрсеткіш көлемінде қайтарымсыз грант берілді. 44 гранттың 10 гранты көп балалы аналарға, ал 35 гранты 29 жасқа дейінгі жастарға берілді. Сонымен қатар, бағдарлама бойынша бизнес бастау жобасы бойынша 158 қатысушы кәсіпкерліктің негізін оқып, сертификат алып шықты. Соның ішінде 49 қатысушы қайтарымсыз грант алды және 17 қатысушы несие алды. Жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының аясында 2019 жылы Арқалық қаласында 100 бастау бизнес бағдарламасы бойынша 106 адам оқу оқыды. Соның 16-сы кредит алды. Оның ішінде 29-ы грант алды, мемлекеттік грант ұтып алды. Оның айта кетерлік болса, оның ішінде 11-і көпбалалы ата-аналар, қалғаны жастар. Жас кәсіпкер бағдарламасы бір поток оқыды, онда 65 адам оқыды. Соның ішінде 24 адам грант алды бізде. Негізі бас көпшілігі мал шаруашылығына грант алды. Оның айта кетерлік болса, көбісі ірі қара және жылқы малын асырау үшін грант ұтып алды. Бастау бағдарламасы негізі жас кәсіпкерлерге өте жақсы серпін береді. Аяққа тұрып кету үшін жаңағыдай біздің атамекеннің өзінің қорынан берілетін 4% кредиті бар. Немесе ауыл шаруашылығы фондынан 6% кредит алуға болады. Бұл енді басқа финансовый ұйымдарға қарағанда оңайырақ болады бізден алған кредит. Ал Елік Молдасағиев мемлекеттік бағдарламаның бірінші бағыты бойынша қайта даярлау курсынан өтіп, өзі қалаған мамандық көлік жүргізушісі болып еңбек етіп келеді. Темір тұлпар тізгіндеген ол қалалық жұмыспен қамту орталығы мамандарына шексіз алғыс білдіреді. Өйткені Елікке қайта даярлау курсынан өтуге орталық мамандар кеңес берген. Мен осы жұмыспен қамтуға тіркеліп, оқуға өздері тіркеліп, оқытып мені, оқытпен қағазымды алып, көршімді осы жұмыспен қамту арқылы сол жастағы жұмысқа кіргізді мені өз мамандық бойынша. Жұмыс көп-көп рахмет, ішінде қыздарға басшысына рахмет, жұмыспен қамтуға осындай оқытып мамандық бойынша жұмысқа тауып беру. Мынау жұмыс істемей
жүрген адамдар болса, жұмыспен қамту орталығына тіркеліп, осы жұмыстарын табуына өте тілектеспін. Көп рахмет сіздерге. Бағдарламаның бірінші бағыты техникалық және кәсіптік біліммен қысқа мерзімді кәсіптік оқумен қамтамасыз етуге арналған. Техникалық және кәсіптік білімді алу үшін 9-11 сыныпты аяқтаған оқушылар қатыса алады. 2019 жылдың кәсіптік білім алуға Арқалық политехникалық колледжіне 2 жыл 10 ай мерзіммен 53 қатысушы жіберілді. Сонымен қатар, бағдарламаның бірінші бағыты бойынша қысқа мерзімді 3 айлық курсқа 111 қатысушы жіберілді. 111 қатысушының ішінде 82 адам қысқа мерзімді курстарды аяқтап, қазіргі таңда 68 қатысушы тұрақты жұмысқа орналастырылды. Қазіргі таңда 25 адам кәсіптік білім алуын жалғастыруда. Жалпы шағын шаһарда жұмыссыздық деңгейі уақыт өткен сайын төмендеп келеді. Өз ісін бастаған тұрғындар да, дипломын енді алған жастар да, ұзақ уақыт жұмыс таба алмай жүрген азаматтар да елімізде еңбек бағдарламасының іске асырылып жатқанына дән риза. Ал жұмыспен қамту орталығы мамандары тұрғындар бізге келіп еңбек етуге сұраныс білдіріп жатса, біз оларды жұмысқа орналастыруға әрқашан әзірміз дейді.